Ерасыл, Бейбарыс, е, не істейміз аналарды? А, тырнаған жері ма? Өләші, е, оларды қайтып жазып аламыз? Қайтып ондайға айналып кетті олар. Болмаса, алда деп больницаға барамын. Е, не шақырамыз ба, милиция ма, скорый ма шақырамыз ба? Қалай ойлайсыңдар? Жоқ, жоқ, ана Бейбарыс арқасына ұстап алады да, содан Далаға кейін шығарып жібереміз ба? Да, дәрі береміз. Дәрі береміз ба? Содан кейін адамға айналып кетеді. Адам айналып кете ма? Екінші артымнан тырнап жібермейсің. Тырнап жіберсеңші, тырнақтары жаман болып тұр ғой. Бүйтіп тиіп кетсе, бітті, қанайды ғой бетің бәрі. Дәу дәу ғой тырнақтары. Жоқ, жоқ, тырнақтарын байлаймыз. Байлап үлгермей қалсаңшы. Болмаса, Ерасыл екеуміз ұстап тұрасыз, сіз дәрі бересіз. Мен дәрі беремін Оны ба? қолын ұстап тұрамыз. Е, ана тырнақтары дәу ғой, қарасana, мойын тырнап алған. Е, бүйтіп шы, тырнағы шы, прям бүйтіп тұр ғой, дәу дәу. Бүйтіп тиіп кетсе, қанап кетеді денелерің бәрі. Страшный ғой олардың тырнақтары, ұстап үлгере алмай қаламыз оларды. Е, не істеуге болады вообще то ойлаңдаршы. Давайте, достар, комментке жазыңдаршы толтырып, қалай құтыламыз біз мына жез тырнақтардан? Оля, Мұхаммед мына жақта шашып жатыр. Не істейміз? Кім еді, білмей қалдым ше. Жез тырнақ па? А? Жез тырнақ па? Иә, соны айтайын деген. Жез тырнақ қой, жез тырнаққа айналып кеткен ғой олар. Е, мынау аяқ не қылды? Кән, көрсетші қолын. Қолыңды ашшы. Аяна, не болып кеткенсің, Аяна? Е, ана қол, е, мынау, ұсташы. Ей, ана қолыңдағы не тырнақ анау? Өлә, ана алынбайтын тырнақтар ғой. Аяла, Аяла, е, мынау да біртүрлі болып отыр ғой. Е, мына қолында да тырнақтар бар. Достар, мынаның қолында да тырнақтар тұр. Аяла, ей, ей, абайла, ана тырнайын деп тұр. Не, ей, ей, өлә, достар, ей, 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 өлә, ужас, мына екеуі не болып кеткен? Аяла, Аяла, өлә, е, қандай тырнақ жабыстырып алған мыналар қолдарына? Е, қарасай, біртүрлі болып қалыпты мына екеуі. Аяғым түсіп кетті. Ужас, е, қарасай, түрлерін қарасай. Аяла, не болып кеткенсің, Аяла? Биба, Аяна, е, мына екеуі не болып кеткен? А, Бейбарыс, Ерасыл, кән, көрсетші мойныңды. Қарасай, тырнап алған, ё-моё. Аяла емеспін. Енді кім? Аяла тырнақпын. А? Аяла тырнақпын. Өлә. Мынау кім сонда? Ол Аяна тырнақ. Өлә, ё-моё, е, мына екеуі не болып кеткен? Білмеймін. Е, жаңа нормальный, өлә, бісміллә, жаңа нормальный кетіп еді ғой. Артур. Ла, не болып кетті? Кетіңдер үйге. Өлә, бісміллә. Кет. Е? Тас, кетпесеңдер, тырнап Е, аламын. естіп жатсыңдар ма? Өлә. Кетіңдер. Шық, ары қарай айнал, айнал. Ей, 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 ойбай, өлә, екеуі екі жақтан шығып жатыр. А, абайла, өт, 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 ары қарай өт, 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 қаш, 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 қашыңдар, қаш, қаш, қаш. Екеуі біртүрлі болып қалыпты ғой, қарасай. Көріп жатсыңдар ма екеуін? Бейбарыс бар ма деймін? Бейбарыс, ей, келеді қазір, есікті жауып қал, есікті жап. Е, қуасыңдар ма екеуің? Бейбарыс, сен қуасың ба неге? Өлә, келе жатыр, келе жатыр. Көрші, абайла, не істеп жатыр? Кетіп қалды. Кетіп қалды ма? Жай аш, жай ашшы, жай ашшы, аш, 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 аш. Ойбай, ей, ей, жап. Ё-моё, не істейміз енді? Е, мыналар қо, ей, жап. Тұрайықшы, жүріңдерші, жүр, жүрші, жүрші. Мен жайлап есікті ашып көрейінші, мыналар не істеп жатқан. Ё-моё. Қаш, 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 қаш. Ё-моё, қаш, Биба, қаш, Биба, қаш, Бейбарыс, қаш. Ё-моё, қаш. Чап, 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 қаш, Бейбарыс, қаш деймін саған. Қарасай, ана қарасай, ана қарасай, қарасай, көріп жатсыңдар ма? Ё-моё, көріп жатсың ба? Ужас, тырнақтарын қарасай, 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 қарасай. Е, көріп жатыр. Ойбай, ойбай, тырнақтарын қарасай. Е, қашыңдар, кеттік. Е, Бейбарыс, ана тамға кетіп қаламыз біз, артымыздан келетін олар қазір. Не істейтінімізді ойланайық, ойланайықшы. Жүр, Бейбарыс, кеттік, тиіспеші, шығып кететін олар қазір. Ерасыл, Бейбарыс, е, не істейміз аналарды? А, тырнаған жері ма? Өләші, е, оларды қайтып жазып аламыз? Қайтып ондайға айналып кетті олар. Болмаса, алда деп больницаға барамын. Е, не шақырамыз ба, милиция ма, скорый ма шақырамыз ба? Қалай ойлайсыңдар? Жоқ, жоқ, ана Бейбарыс арқасына ұстап алады да, содан Далаға кейін шығарып жібереміз ба? Да, дәрі береміз. Дәрі береміз ба? Содан кейін адамға айналып кетеді. Адам айналып кете ма? Екінші артымнан тырнап жібермейсің. Тырнап жіберсеңші, тырнақтары жаман болып тұр ғой, бүйтіп тиіп кетсе, бітті, қанайды ғой бетің бәрі. Дәу дәу ғой тырнақтары. Жоқ, жоқ, тырнақтарын байлаймыз. Байлап үлгермей қалсаңшы. Болмаса Ерасыл ұстап тұрасыз, сіз дәрі бересіз. Мен дәрі беремін Онда ба? қолын ұстап тұрамыз. Е, ана тырнақтары дәу ғой, қарасana, мойын тырнап алған. Е, бүйтіп шы, тырнағы шы, прям бүйтіп тұр ғой, дәу дәу, бүйтіп тиіп кетсе, қанап кетеді денелерің бәрі. Страшный ғой олардың тырнақтары. Ұстап үлгере алмай қаламыз оларды. Е, не істеуге болады вообще то ойлаңдаршы. Давайте, достар, комментке жазыңдаршы. Толтырып, қалай құтыламыз біз мына жез тырнақтардан? Оля, Мұхаммед мына жақта шашып жатыр. Не істейміз? Кім еді? Білмей қалдым ше. Жез тырнақ па? А? Жез тырнақ па? Иә, иә, соны айтайын деген. Жез тырнақ қой. Жез тырнаққа айналып кеткен ғой олар. Ойбай. Сен іздеп жүрме. Қаш, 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 Бейбарыс, тұр, тұр, тұр. Ұста, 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 ұста. Тұр, тұр, тұр. Жібер, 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 Бейбарыс, жібер, сен тырнап алады қазір, Бейбарыс. Ей, не Ана не істейді да? Ана Ерасыл ұстап тұрады, ал мен дәрі құямын. Ішеміз ба? Бәрін уақытта. Кеті, мен дәрі іздей беремін. Қандай дәрі? Қаш бері қарай, қаш, бара тұр арттарынан. Қаш, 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 қаш. Қаш, тығыл мен артыма. Мен артыма тығыл. Тығыл, тығыл, кете. Кет, кет. Кет, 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 кет. Ля, ана түрлері де біртүрлі болып кетті ғой. Сендер Қаш бері кетіңдер қарай. үйге. Иә, бұл үй біздікі ғой. Ерасыл берген. Емес, біздікі. Қазір тырнап аламын. Бай, ей! Шынан тырнақтар. Ой, Аяла, есіңді. Ойбай, жинашы есіңді. Аяна. Қаш, қаш, қаш. Қаш, бер, бер, Ерасыл берген. Саған кет деді ма? Қаш, қаш, Ерасыл, қаш. Ерасыл, қаш. Ана пердің артына тығылыңдаршы. Көздері көрмей ме екен? Көре ме екен? Не бәле болып кетті? Қуа ма мына екеуі? Қашыңдар бері қарай, е, қашыңдар. Қашыңдар. Е, давай дәріні табыңдар, дәріні. Дәріні тап. Табыңдар дәріні. Давай, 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 дәріні тап. Өлә, ана жерді шашып тастапсыңдар ғой, дәріні тап. Кән дәрі? Дәрі. Ұстаңдар, е. Давай, ана екеуін ұстаңдар. Бейбарыс. Давай, давай, давай. Азаш. Енді айланы ұстаңдар енді, айланы. Айланы ұстаңдар. Ұста, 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 ұста. Ұста, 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 ұста. Тоқтатшы сәл, тоқтатшы. Ой, қаш. Ой, қаштар бері қарай. Бері қарай қаш, бері қарай. Бері қарай қаш, бері қарай. Бері қарай қаш, бері қарай. Қаш, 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 бері қарай қаш. Бері қарай қаш. Қашыңдар. Ұста, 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 Бейбар. Ерасыл, кел, көмектес, Ерасыл. Ерасыл. Ой, ужас. Мә, зорға құтылдық қой екен. Сен мойындағы, сен мойындағын жумаймыз ба? Ашып жатыр ма мынау? Ойбай. Ойбай, қатты тырнақ тастады. Ё-моё. Е, бұлар қайтып жез тырнақ айналып. Е, тырнақтарын алып көрейікші, давайте жайлап тырнақтан. Давай, давай. Тырнақтарын жайлап алып көрейікші олар. Ойбай, е, мынау есін біледі ғой. Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Кән, көрейікші тырнақтарын жайлап. Абайла, абайла. Е, алынбайды ғой. Алынбайды ғой. Алынбайды. Алынбайды, қарасай. Алынбайды. Қатты жабысқан ғой, алынбайды. Ё-моё, қарашы. Қатты жабысқан ғой. Иә, міне, міне, қатты жабысқан. Алынбайды вообще ана тырнақтар. Енді не істейміз? А? Біліп жатыр бәрін. Бәрін біліп жатыр. Алынбайды. Е, енді, е, давайте далаға шығарып тастайық бұларды. Кеттік. Давай. Қалай ойлайсыңдар? Е, шығармай, е, есін біліп. Может, аяла болып оянатын шығар, қаяқтан білесің? Шығармаймыз болды. Болды.